Ustalık ben 15 yaştan bastap aynalısıp bastadım. Негизи әкем уста болған, соның қасына еріп жүріп үйрендім. Әкем және тек уста емес, суретші де болған. Майлы бояулар мен әртүрлі суреттер салатын. Оның қасына еріп жүріп ұсталықты үйрендім. Кейіннен жайлап-жайлап өз бетімше жұмыс жасап бастадым. Ана кішігірім жаттарды өзім жасауды үйреніп, ойдан құрастырып жасауды үйреніп, осы ұсталықты жолға қойып үйреніп кеттім. Сонымен енді әліге дейін айналысып келемін. Қолым босаса осыған кірсем, уақыттың қалай өткенін білмей қаласың. Халықтың сұраған затын жасауға тырысамыз. Көбіне бесік, тағы ұстолдар, табуретке, үй жиһаздарын жасауға тырысамыз. Сұраныс болса, солардың бәрін жасаймыз. Бұл жұмысқа қызығатын жанұямда балдарым бар. Осы жасаған затыма қызығып, пайдаланып. Бір ретте бір қызық оқиға болды. Бір құрдасым немерелі болып, сол бесік жасап бер деп қолға салған. Соған бір бесік жасап, өз ойыммен жайлап ойластырып жасап едім. Соны сосын бір күні біткеннен кейін жаңағы құрдасым шақырып алып, бесігім бітті алып кет дегенде келіп әңгіме айтып, одан бір кезде бесігім қайда дегенде міне тұр деп көрсетіп едім шашылып жатқан бесікті. Ай, мынау бесік емес, бітпеген ғой деп, шашылып жатыр ғой деп, соны 5 минутта қайтадан құрастырып бергеннен кейін анау таң қалып күліп жатырмыз, әйтеуір жапырласып. Сондай қызық оқиғалар болған, сондай да нелер болады арасында. Ал ендігі болашақтағы арманым осы балдарым осы өнерді жалғастырып үйреніп, өздері бірдеңелерді ойлап тауып, өз ойымен құрастырып жасап, халықтың игілігіне пайдаланып, әйтеуір елге пайдасы тиетін заттарды ойлап тауып, сөйтіп жалғастырып кететін оқушым болса деп армандаймын. Оны қолға алып, әйтеуір ел үшін қызмет жасап, елге пайдасы тиетін бірдеңелерді ойлап тауып жүретін балдарым болса деп